Мен Сайлыбай Қазыгүл Сайлыбайқызы, Қызылорда облысы, Арал ауданы, Аманөткел ауылы, нөмірі 73 орта мектептің информатика пәні мұғалімімін. Аудандық Алтын диск 2024 сайысына қатысу үшін өзімді таныстырайын. Мен мұғалім болуды бала кезімнен армандадым. Оған себеп болған өзімнің ұстазым Смағұлова Оңталап апай болатын еді. Ол ұстазымның ең біріншіден сабаққа қызықтыра білуі, түсіндіру әдісі, оқушыларды өзіне тарта білуі, білімі мен біліктілігі мен үшін қызық болып көрінді. Мен ұстазымның арқасында математика пәнін ұнатып, түрлі сайыс байқауларға қатысып, жүлделі орын алған сайын ұстазыма да, пәніме де сүйіспеншілігім арта түсті. Сол кісіге қарап, мен де осындай ұстаз болсам ғой деген арман туды. Сол арманым орындалып, міне қазір 16 жыл өтілі бар, білім нәрін беруші мұғаліммін. Бір сәтте де бұл мамандықты таңдағаныма өкінген емеспін. Бұл мамандыққа жол көрсеткен ұстазыммен әрқашанда мақтан етемін. Ұстазымның алдында бас иемін. Ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға демекші, мен де өз білім ордамызда жас ұрпақтың жан-жақты білім алуына өз үлесімді қосудамын. Мен арманыма жету үшін Қызылорда қаласындағы Қорқыт ата атындағы университетке өз қалаған мамандығыма түсіп, математика және информатика пәні мұғалімі мамандығымен тәмамдадым. Ең алғашқы еңбек жолымды Ақтөбе қаласындағы Благодар орта мектебінде бастадым. 5 айдан соң өзімнің ұшқан ұям мектебіме келіп, еңбек жолымды жалғастырдым. Ең алғаш сыныбымды 2007 жылы қабылдап, 2014 жылы қияға қанат қақтырып ұшырдым. Екінші сыныбымды 2014 жылы қабылдап, 2021 жылы мектепті бітірттім. Барлығы да грант иегері атанып, өз мамандықтары бойынша білім алуда. Қазіргі таңда информатика пәні мұғалімімін. Математика, физика және информатика пәндер бірлестігінің жетекшісімін. Және де мектеп парламент ұйымының жетекшісімін. Соңғы 3 жылдағы жеткен жетістіктерім. Отбасылымын. 5 баланың анасымын. Бүгінгі күнде мұғалім болу қызық та қиын. Мұғалім жұмысының сүйеніші де, күйеніші де мол. Мұғалім оқушыларға білім берумен қатар тәрбиеге, болашаққа жол сілтер ақылшысы. Мен өзімнің педагогикалық еңбегімнің әр күнін, әр сағатын сапалы білім берумен саналы тәрбиеге баулуға арнаймын. Қазіргі заман талабына сай білім беруде жаңалыққа жаны құмар, шығармашылықпен жұмыс істейтін, оқытудың жаңа технологиясын шебер меңгерген жан болғанда ғана білімі жоғары жетекші тұлға ретінде ұлағатты саналады. Міне, сол себепте мұғалім мамандығы мен үшін ыстық. Әрбір оқушымның жүзінен оқуға деген талпыныс сезімін көруден артық бақыт жоқ. Жүрегімнің қалауы, жанымның негізгі сыры, қалаған мамандығымның еңбек жолдарында жатыр дегім келеді.